Сәлеметсіз бе? Бүгінгі сабағымыз қимақ қағанаты. Экрандағы керекті ақпаратты түртіп алыңыз. Қимақтардың шығу тегі. Кейбір ғалымдар оларды қыпшақтарға туыстас түрік тілдес халық деп есептейді. Ал басқалары қимақтар даланың қазақстандық бөлігінде түркіленуге ұшыраған моңғол тілді қидандардың батыс тармағы деп айтады, деп болжам жасайды. Енді бұл қимақтар туралы біз араб, парсы, түрік және қытай деректерінде көп мәлімет ала аламыз. Осы деректердің негізінде қимақтар батыс Моңғолия даласында өмір сүрген екен. 7 ғасырдың ортасында Моңғолияны мекендеген қимақтар Алтай таулары мен Ертіс өңіріне көшті. Ал 656 жылы батыс түрік қағанаты ыдыраған кезде қимақтар өз алдына тайпа ретінде көріне бастайды. Қимақтар тайпасының басшысы сол уақытта шат-түтік лауазымын иеленген еді. 8 ғасырдың ортасында қимақтар қарлұқтарды солтүстік жетісудан ығыстырып, оңтүстікке және батысқа жылжиды. Ал 8 ғасырдың соңында қимақ бірлестігіне қыпшақ тайпалары енді. 8 ғасыр мен 9 ғасыр аралығында солтүстік шығыс Қазақстан аумағында 7 тайпадан құралған қимақ тайпалары одағы қалыптасты. Ертістен Жоңғар қақпасы аралығындағы аумаққа берік орныққан болатын. Кейін батыста Жайыққа дейін жылжиды. Ал енді бұл қимақтардың батысқа қоныс аударуының 3 негізгі себебі болды. Біріншіден, жайылымдар қажеттілігі. Екіншіден, Енесей қырғыздармен қақтығыстары. Үшіншіден, ұйғыр қағанатының қысымы. Құрметті жас түлек, мұқият менің айтқанымды тыңдап жазып алу керексіз. 840 жылы ұйғыр қағанаты ыдырағаннан кейін оның құрамындағы біраз тайпалар қимақ бірлестігіне енеді. Нәтижесінде қимақ қағанаты құрылып, қимақ тайпалық одағының басшысы қаған лауазымын иеленген болатын. Қимақтардың астанасы Ертіс бойында Имақия. Екінші астаналары Карантия, ол Алакөл бойында. Енді жер аумағы Қазақстанның солтүстік шығыс орталық аймақтарын алып жатты. Және осы тұста біздің айтатынымыз, қимақ қағанатының құрамындағы тайпалардың ішінде саны жағынан көбі осы қимақтармен және қыпшақтар. Қимақтардың қол астындағы барлық халық 11 үлестік иеліктерге бөлінді. Соны дәлелдейтін Шығыс Қазақстандағы қимақ кезеңінің ескі қорымдары оларда жерлеу салтының әртүрлі болғандығын көрсетеді. Мұның өзі қимақ одағына енген тайпалардың көп екендігін дәлелдейді. Жақсы, қаған ол кім? Қаған. Ұйғыр қағанатынан кейін қимақтардың шат-түтігі неғұрлым жоғарғы атақ Байғуды алған болатын. Ал 11 ғасырдың соңына қарай мемлекет құрылғанда қимақтардың билеушісі қаған деп атала бастады. Билік мұрагерлік жол бойынша берілді. Нақты билікті қаған иеленді. Өзі қағанатының жоғарғы бас қолбасшысы болды. Демек, қаған жоғарғы бас қолбасшы. Енді деректерде осы қағанға байланысты былай дейді. Қимақ әміршісі ұлы патша және беделі жағынан даңқтардың бірі деп айтады. Сонымен қатар, осы 10 ғасырда ғалым Әл-Хорезми былай деген екен. Хақан, демек Хақан деген қаған деген сөз. Хақан түріктердің патшасы, Хақан көсемнің көсемі, парсыларының Шахиншах, яғни хандардың ханы деген сөз. Әскери көсемдеріне тоқталсақ, мына жерде салт аттылар әскери көсем дегенге мұқият көңіл бөліп тыңдасаңыздар, жазып алсаңыздар, бұл сізге нағыз керекті ақпарат. Қағандық 11 үлестік иеліктерге бөлінді.
Оларды тайпалардың әскери көсемдері басқарды. Деректерде Қимақ еліндегі 11 басқарушылар туралы айтылады. 11 басқарушы туралы айтылады. Енді иелік билеушілері қаған әскеріне белгіленген мөлшерде жасақ беріліп отырды. Көсемдердің күштілері тәуелсіз басқаруға ұмтылды. Өздері патшаларға айналды. Билікті мұрагерлік жолмен өз балаларына қалдырды. Ал мұндай жағдай билік жүйесі бөлінуге әкелді. Билік жүйесіне ол тиімсіз болды негізі. Тағы бір Әл-Идрисидің еңбегін айтып кетуге болады. Әл-Идрисидің еңбегінде былай дейді: бұл патшалар қала бекіністерде тұрды, әр қайсында көп әскері мен мол байлығы болды деп жазады. Сонда бұл Қимақ қағанатының бірнеше үлестікке, 11 үлестікке бөлінгенін біз білеміз. 11 үлестікке 11 басқарушылар туралы білеміз. Қимақ қағанаты туралы тағы да қосымша сұрақтарыңыз болса, төменде жазып білулеріңізге болады. Рахмет, сау болыңыздар.